Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс тақырыбымыз қазіргі нарықтық экономикадағы жарнама. Қаралатын сұрақтар саны 2. Біріншісі жарнама. Бұқаралық ақпарат құралдары экономиканың қозғаушы күші. Екіншісі Қазақстан Республикасындағы жарнама нарығының даму мәселелері. Бөлінген сағаттар саны 4. Мерзімді басылым. Оның ішінде газет, журнал, телерадио ең басты ақпарат таратушы құрал болып саналады. Осындай ақпараттың құрамына бір сала – жарнаманы да енгіземіз. Жарнамалар легін екіге бөліп қарастыруға болады. Біріншісі – коммерциялық жарнама, екіншісі – мемлекеттік жарнама. Коммерциялық жарнамаларға фирма, үйім, мекеме, немесе кәсіпорын тауарын насихаттауға және оның имиджін қалыптастыруға бағытталған жекелеген тұлғалардың ақылы жарнамалар жатады. Ал мемлекеттік жарнамалар қатарына аукцион, тендер сияқты, яғни мемлекет тарапынан қаржыландырылатын жарнамалар енеді. Жалпы барлық жарнамалардың, мысалы, газетте орналасуы мен көлемі жарнама берушінің талап тілегіне сай болуы қажет. Сондықтан жарнамалардың берілу әдістері де, көлемі де әртүрлі болады. Газетте бұл іспен айналысатын арнайы жарнама бөлімі жұмыс істейді. Бұл газет республика көлеміне таратылатындықтан сондай ауқымды қамтитын, жалпы мемлекет жұртшылығына қызмет көрсететін кәсіпорын компаниялардың жарнамаларын жарыққа шығарады. Жалпы газет жарнамаларының соның қатарында Егемен Қазақстан газетінде жарияланып жүрген жарнамалардың берілу мәнісі бар. Осы негіздес мәселелерді түсініп алу үшін әр сөзімізді айғақтаушы құрал газет бетіндегі жарнамалардың өзіне тоқталайық. Жоғарыда атап көрсеткен мемлекеттік жарнамаларды алдымен қарастырсақ, қарапайым тендер, аукцион болғанымен олардың да өзінше берілу тәртібі бар. Бұл тектес жарнамаларды ең көп жариялаушы Егемен Қазақстан газетінде, бұлар назар аударыңыз, аукцион және назар аударыңыз тендер айдарларымен беріледі. Аукциондар да тендерлерде екі әдіс – ағылшын әдісі және голланд әдісі қолданылады. Түсінікті болу үшін мысалдар келтіріп кеткен жөн. Мысалға, назар аударыңыз тендер. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің мемлекеттік мүлік және жекешелендіру жөніндегі Шығыс Қазақстан аумақтық комитеті мемлекет меншігін сату жөнінде коммерциялық тендер өткізеді. Тендерді өткізетін жылы, айы, уақыты және мекен жайы қойлады. Келесі жарнама нан зауытының мүліктік кешені сатылатындығы жөнінде. Нан зауытының ғимараты оған кіреді. Оны қосылған жылы, 1976 жылы қосылған және бұл мүліктік кешенге гараж, ұн қоймасы, жабдық және мүліктер кіретіндігі анықталады. Бастапқы бағасы 4 миллион теңге, кепілдік жарнамасы 220 мың теңге деп келіп, соңынан тендер шартын айтып кетеді. Ал енді екі әдіске келер болсақ, мысалы, 1998 жылдың 28 тамызында өтер аукционның ақпараттық хабарламасынан үзінді келтірейік. Бірінші, сауда-саттықтың голланд әдісі. Мысалы, мұнай газ станциясының сатылатындығы, тұрғылықты жері, мысалы, Шымкент қаласы, жеке тұрған, бөлек тұрған, яғни 1979 жылы іске қосылған, ал бастапқы бағасы 2,5 миллион теңге. Екінші жарнама, сауда саттықтың ағылшын әдісі. Балалар паркі Шардара қаласында сатылатын 1962 жылы пайдалануға берілген құрылыс алаңы мынандай көрсеткішті көрсетіп тұр. 487,7 мың шаршы метр, бастапқы бағасы 80 мың теңге. Берілген мазмұнынан еш айырмашылықтар көрінбейді, байқағаныңыздай. Бірақ айырмашылықтар аукционды өткізу барысында байқалады. Жалпы бұл басылымда ай сайын 15-16 аукцион мен тендерлер жарияланып тұрады. Сонда 2 жылдағы жалпы санын есептеп көрер болса, шамамен 360-тай бұл тектес жарнама беріледі екен.
Сол сияқты коммерциялық емес жарнамалардың қатарына газет бетінен «Егемен Қазақстанның» демеушілік жарнамасы атты айдарымен берілген бір қатар жарнамалар енеді. Қазақстанның мұсылмандар діни басқармасы жанындағы Ислам университеті және Мерке медресесі талабалар қабылдайды деп аталған хабарламаның бірі болса, тағы бірі «Жаңа зейнетақы заңы, құқықтарың мен міндеттеріңізді біліңіз» атты тақырыпта. Бірінші жарнамадағы талабалар деген сөз емес, талапкерлер болуы тиіс. Себебі бұл сөз ешбір заңдылықтар нормасына сыймайды. Емеушілік етуді мақтан тұтып, бұл типтес жарнамаларға онша мән берілмеген деп түсінуге бола ма? Бірақ бұлай деуге де тағы бір мысал керағар келіп тұр. Газет жарнамаларының келесі бір легі коммерциялық жарнамалар. Сол қатарға енетін ОРТ компьютерлік техникасының жарнамасын алып қаралық. Компьютерлер, ноутбуктер, сканерлер, мониторлар, принтерлер, жабдықтары, аксессуарлар, жұмсалатын материалдар, іс фирмасының бухгалтерлік бағдарламалары, Қазақстан бойынша толайым және ұсақ толайым сауда. Дилерлердің ынтымақтасуға шақырамыз, делінген. Осы жарнама мәтінінен не оқуға болады? Бас жағы түсінікті келе жатып, соңы мүлде байланыспай кеткен. Жарнама мәтінінің бірінші орысша туындайтынына дау жоқ. Мәселе соларды аударатындардың қазақ тіліне шорқақтығына немесе немқұрайлығына қатысты болып отыр. Сондықтан шетелдік және коммерциялық жарнамаларды түсіну кей жағдайларда қиындық туғызады. Сөз етіліп отырған газетте мұндай жағдайлар бірді екілі ғана кездескен еді. Енді кезекте жалпы ұлттық мәртебелі әрі шолу жарнамаларының сипатына ие жарнамаларды жинақтап өтейік. Мұндай жарнама берушілердің қатарында табыспен жүздесейік, уақыт және Қазкоммерцбанк акционерлік қоғамының депозиттерін, қызмет үлгілерін ұсыну арқылы аудиториясын кеңейтуді мақсат еткен мекеме қызмет көрсету деңгейін әр қилы танытпаққа ұмтылады. Сол сияқты аталмыш банкте өз ұсынысын бірде былай жарналаған. Қазақстандағы алғашқы оңай қол жеткізетін несие карточкасы мен төлем карточкасы халыққа мынандай артықшылықтар береді. Карточкадағы ақшаны ұрлау мүмкін емес. Карточкада сақтаушы ақша. Келесі, кедендік декларациялауға жатпайды. Ақшаны бір валютадан екінші валютаға айырбастау қажеттілігі болмайды. Ортақ армян қызметінің пайдалану мүмкіндігі туады. Бұл тауарларға және қызмет көрсету түрлеріне төлем жасаудың бүкіл әлемдегі анағұрлым тиімді тәсілі. Сақтандыру депозитінсіз. Келесі тұрақты жарнама берушілердің санында банк, центр, кредит пен халық банкі бар. Олардың жарнама беру сипаты да осындай. Өйткені банктердің функциясы бір, сондықтан көздеген талап тілектері де бір болмақ. Сол сияқты тауар жарнамасын жариялауда Шымкент мұнай газ синтез кәсіпорны және әрі шетелдік жарнамаға жатқызуға болатын Вонстрет темекісі, Филипп Моррис темекі компаниясы және Техас орталығы алдыңғы қатарда. Бір бетке тегіс орналасқан Бонд-стрит темекісінің жарнамасы көркемдік әрі мазмұн жағынан тартымды. Сөзімізге дәлел ретінде жарнама мәтінінен мысал келтіріп кетейік. Сатып алатын сен төлейтін Вонд-стрит сен өз әмияңның түбін қақпайтын да күн туар. Армандаған затыңның бәрі де сенікі болады. Асығыңдар, қосымша сыйлықтар саны шектеулі. Жарнаманы бір бетке тегіс орналастыру тәсілін Филипп Моррис компаниясы да қолданған. Сонымен қатар Тексако жұлдызы сізді және сіздің автоны рахатқа бөлейді деп ұрандатқан әлемдік Тексако қызмет көрсету орталығының жарнамасы жоғарғы екеуінде бір бетті алмаса да көлемі айтарлықтай үлкен. Жарнаманың көлеміне мән беріп отырғанымыздың себебі жарнама көлемі үлкейген сайын оның құны өсе түседі. Осыны білетін кез келген оқырман үлкен көлемді жарнаманы тек бай фирмалардың беретінін түсінеді. Ал қалталыны кім сыйламайды?
кім соған қарай ұмтылмайды. Сол сияқты газет оқырманның іште құрметіне ие болып мәртебесі өсе бермек. Ал атағы жер жарған бай фирманы өнімін бәрі пайдалануға тырсады. Нәтижесінде түсер пайданы мөлшерлей беруге болады. Шетелдік жарнамалардың қатарында әлемге аты шулы Action және LG компанияларының жарнамаларына тоқталып өтейік. 100 жылдан астам уақыт бойы жолбарыс бейнесі Action компаниясының оның қуаты мен халықаралық тәжірибесінің технологиялардағы озаттығының және өндірістің жоғарғы деңгейіне жетуге құштарлығының белгісі болып келеді деп шыққан жарнамасы өздерінің беделеріне оң ықпалын тигізетіні сөзсіз. Енді екінші сұраққа көшетін болсақ, яғни жарнамадағы басты мәселелер және олар шешу жолдары талдау нәтижесі бойынша Қазақстан Республикасындағы жарнама қызметінің даму жолында және оның жетілдіру бағыттарын реттеуде белгілі мәселелер қалыптасқан. Қазақстандық жарнама нарығының басты мәселелерінің бірі кадр мәселесі. Осы мәселені маркетинг облысындағы отандық зерттеушісі Есімжанова да атап көрсетті. Бүгінгі таңда жарнамалық агенттіктеріне жарнама бойынша квалификацияланған менеджерлер жетіспеуде. Олардың қазіргі қызметі тек жарнама берушілерді іздеумен ғана шектеледі және олар келісім соммасынан белгілі бір комиссиондық пайыз алады. Сондай-ақ олар жарнамалық материалдарды бұқаралық ақпарат құралдарында орналастырумен де айналысады. Бұл мәселені шешу жолын жарнама нарығына мамандандырылған кадрларды дайындауда қолға алу керек. Яғни маркетинг және менеджмент мамандығына мамандарды дайындау кезінде маркетинг жарнамасы және менеджмент жарнамасы мамандықтарын енгізуге болады. Қазақстандық жарнама агенттіктерінің ассоциацияларына ресейлік және батыс ұйымдарымен қосылып, білім беру тренингтерін, семинарларын өткізу қажет. Қазақстандық жарнама нарығының дамуының ерекшеліктерін ескере отырып, жоғарғы оқу орындарына жарнама қызметі бойынша оқу құралдары даярлауда. Мемлекет халқының орналасуының әлкелкері де маңызды мәселелерінің бірі болып табылады. Яғни орталықтарда жарнама бизнесінің қарқынды дамиды, ал аймақтарда баяу дамиды. Аймақтарда жарнаманың баяу дамуы халықтың сатып алу деңгейінің төмендігі және ауыл халқының қалаға көшуіне, яғни урбанизацияға байланысты. Келесі мәселе жарнама нарығындағы ақпаратты жинайтын және өңдейтін әртүрлі құрылымдардың өзара қарым-қатынасы. Осы мәселені шешу үшін жарнама нарығына қатысушы субъекттер біріншіден өзара әрекеттесу құрылымын анықтайды, екіншіден коммерциялық құпияны көрсететін ақпаратты және бәріне түсінікті болатын ақпаратты келісіп анықтау қажет. Жарнама нарығын зерттеудің берілген нәтижелердің салыстырмалық мәселесі маңызды рөл атқарады. Бұл мәселенің мәні мынада. Жарнама нарығындағы мониторингті жүргізетін әрбір агенттікте өз берілгендері бар және ол зерттеудің өз методикасын қолданады. Нәтижесінде кейбір бұқаралық ақпарат құралдарының әртүрлі рейтингтері қалыптасады. Бұқаралық ақпарат құралдары арасында көрермендерге де, оқырмандарға және тұтынушыларға әсер ететін көрсеткіштер, яғни рейтингтер үшін күрес туындайды. Сондықтан да зерттеу агенттіктері тығыз ынтымақтастық жолымен маркетингтік зерттеулердің жалпы ережелерін тудыру және берілгендер жинау методикасын меңгеріп алу керек. Осы бағытта құрамында практикалық маркетингтік зерттеулер бойынша комитет және маркетингтік білім беру орталығы бар Қазақстандық маркетингтік ассоциациясы маңызды рөл атқаруы мүмкін. Жарнама қызметінің мәселелері құрамына осы сферада реттеу жөніндегі сұрақ та кіреді. Жарнама қызметін реттеудің үш әдісін ерекшелеуге болады. Олар өз-өзін реттеу, қоғамдық реттеу және мемлекеттік реттеу. Үш әдістің барлығы да бірдей әрекет етеді. Осының салдарынан ауыр және қайшы реттеу механизмі пайда болады. Бұл механизм үш деңгейлі құрылымды қалыптастырады.
нарықтық және бәсекелестік реттеу негіз болып табылады. Келесі деңгейі қоғамдық ұйымдар мен тұтынушылар мен жүзеге асыратын реттеу. Жоғарғы деңгейі мемлекеттік реттеу. Бұл деңгейлер реттеудің бірыңғай жүйесін құрайды. Өз-өзін реттеу көптеген жылдар бойы қалыптасқан жарнама практикасының этикалық нормалар мен ережелер жиынтығынан құралады. Жарнама қызметінің өз-өзін реттеу механизмі реттеудің барлық функцияларын толығымен қамти алмайды. Жарнамалық бизнесте өз-өзін реттеу принциптерінен гөрі қуатты әсер етулер керек болған жағдайда қоғамдық және мемлекеттік реттеу әдістері қолданылады. Жарнама бизнесін қоғамдық реттеудің әрекет ету құралы ретінде әртүрлі ұлттық және қалқаралық ассоциациялар болуы мүмкін. Ассоциациялар кәсіби мамандықтар принциптер бойынша қалыптасады. Қазақстанда келесі ассоциациялар мен кәсіби бірлестіктер әрекет етеді. Қазақстанның жарнама агенттіктерінің ассоциациясы, Қазақстанның маркетинг ассоциациясы, Қазақстанның маркетинг орталығы, Орта Азия мен Қазақстанның жарнама берушілер ассоциациясы. Жарнама қызметін реттеудің ең жоғарғы деңгейі мемлекеттік реттеу. Жарнама қызметін реттеу үшін мемлекет деңгейінде кәсіпорындардың және жарнамалық агенттіктердің жарнама қызметіне бақылау жасайтын арнайы ведомстволар, органдар және комитеттер құрылуы мүмкін. Жарнама бизнесін мемлекеттік бақылаудың басты құралы, оның заң шығарушы базасы болып табылады. Қазақстанда 2003 жылы 19 желтоқсанда қабылдаған жарнама туралы заңы жарнама қызметінің даму жолындағы бірден бір қадамы. Бірақ бұл заңға көптеген толықтырулар мен өзгертулер енгізілуі қажет. Себебі қазіргі кезде оның кейбір қаулыларының айналып өту фактілері тіркелген. Мысалы, 13-ші қаулысының бірінші пунктісі бойынша алкоголь өнімдерін жарнамалауға тыйым салынды. Бірақ өндірушілер өз тауарларын жарнамалау үшін алкоголь өнімдерінің бренді мен аз мөлшерде минералды суларды шығарады да оларды жарнамалайды. Славянка, парламент, палтина және тағы басқаларды айтып кетуге болады. Тұтынушыларды адастыруға жетелейтін жарнама туралы нөмір 7-ші қаулысының 2-ші пунктінде айтылған. 1997 жылдың 11-ші шілдеде қабылдаған Қазақстан Республикасындағы тілдер туралы Қазақстан Республикасының заңы бойынша теле радио арқылы ұлттық тілде таратылған хабар көлемі уақыт бойынша басқа тілдердегі хабар көлемінен аз болмау керек. Жарнаманың экономикалық және әлеуметтік тиімділігін анықтау жарнама практикасындағы маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Бұл әртүрлі жағдайларға байланысты болады. Біріншіден, жарнама маркетингтің ақырғы нәтижелерін анықтайтын көптеген аргументтердің бірі. Осы аргументтердің арасында маркетинг комплексінің элементтері – тауар, баға, өтім, жарнаманы қосқандағы маркетингтік коммуникацияның барлық жүйесі маңызды рөл атқарады. Екіншіден, нақты тұтынушының мінез құлқы жалпы нарықты айтпағанда өзіндік қара жәшікті көрсетеді. Оның ішінде өтетін процестер зерттеуге қиын, немесе зерттеуге келмейді. Үшіншіден, нарықтық процесс тауардың табысын немесе табыс емес жағдайын анықтай алатын кездейсоқ жағдайлар көп. Міне осындай тақырыптар көлеміндегі дәрісімізді тыңдап өттіңіздер. Практикалық және өзіндік жұмыстар кезінде мәліметтер электронды ресурстарда және берілген әдебиеттер бойынша білімдеріңізді толықтырылып жұмыстанарсыздар. Сау болыңыздар.